На жерде сіздің ата-анаңыздың сурет ау деймі, менің байқап тұрғаным. Енді сізбен кездесуге дайындалған кезде, міндетті түрде кейіпкер туралы оқимын, мен сұхбаттарыңызда қарап шыққан болатынмын. Жалпы ата-анаңыз туралы көп айттыңыз, және сіздің дизайнер болуыңызға тікелей әкеңіздің септігі тиген екен, сол кісі қалаған екен. Өзі қандай мамандық иесі еді? Папа мен мамам мына бір ай бұрын тойға келіп қалған ғой осында. Қазір жақсы сол тойда фото жасайды ғой мынандай. Сол жақсы болды қалдырғаны, иә. Негізі менің әкем экономист по образованию. Өте мықты адам. Мен ойлаймын, негізі менің мінезім папама ұқсаған деп. Мамам, біз оны, мы ее называем тихий лидер, әкем мына жақтан, жетісу жақтан. Сонда екеуі Алматыда кинотехникумда оқыған ғой. Дос болып жүргенде әкем айтқан ғой: «Лариса, мен сені ауылыма апарайын, анаммен таныстырайын» деген ғой. Ол қайдан білет қазақтардың анам несін, салт дәстүрін? Ну ладно деп барған ғой. Кіре қалғанда шашуын шашып, несін, кигізесің ғой орамалын. Содан болды, қалды сол жерде. Судай сынып, тастай батқан осы кісі, өйткені қазақша өте жақсы біледі, бізден де жақсы біледі. Біз қазір өзіміздің ана қазақ тілімізді қайтадан үйреніп алдық. Өйткені кішкентай кезімден, менің бір апам орыс қой, бір апам қазақ. Сол орыс апама барсам, қазақша сөйлемей қалам. Қазақ апама келсем, үндемей қалатынмын. Ана кет: «Ойбай, мына баланы қалдырыңдар, мынау вообще үндемей қалды» деп. Мен ана екі шатасып білмейтін едім қалай сөйлеуге. Сонымен сіздің бойыңызда қанша ағам бар? Менде белорус, татар, қазақ араласқан. Енді қазір ата-анаңыз бар ғой. Қай жақта тұрады ол кісілер? Олар Жетісуда таки тұрады, Сарқан қаласында, кішкентай қала. Негізі қазір бауырым да сол жерде тұрады, інім. Інімде 5 баласы бар. Осы жыл өте жақсы жыл болды. Жаңа үйге көшті, соған бәріміз атсалысып, сондай жақсы жыл болды. Ініміз екеміз ешқашан анандай бізде үйде тамақ бола ма, не киеміз деген, қайда тұрамыз деген, ондай бізде ешқашан жаман уайым болған жоқ. Бірақ енді әкені біз таңертең ұйықтап атамыз, ол кетіп қалды жұмысқа, түнде келеміз. Түнде біз ұйықтап атамыз, папа келеді. Солай болатын. Бірақ папаның сондай бір несі бар: үйге кіре салып сразу «Айка қайда?» первым делом. Былай қарасаң, мен үйде анандай ерке болып өстім деп ойлаймын, ініме қарағанда. Өйткені інімді қаттылау ұстады. Ер азамат қой енді болашақ. Неге «Айка»? Сіздің жалпы есіміңізді кім қойды? Негізі менің 5 жылға дейін мені «Анар» деп айтатын. Өйткені апамның қолында болдық қой. Сонда ауылда енді көбісі анандай қара ғой балалар, а мен анандай аппақпын, крупная. Соған көз тимесін деп маған екінші атты қойып қойған ғой, Анар деп. Бірақ құжат бойынша Аидасыз. Анар деп қойған. Сол 5 жылға дейін мен сол Ануля болдым. Анара Ануля. Енді бұдан мектепке барып қайтадан апаға келем ғой жазда. Сонда бәрі көршілер мені Ануля дейді. Мен айтамын, мен Ануля емес, мен Аида дейді. Ал сонда екі ат қойып қойған ғой. Өйткені мама же городская, ана киімімді жуа беретін, тап-таза ғып мені киіндіріп қоятын. Сонда енді бәрі бірге бір үйде тұрады ғой. Сонда апам айтады: «Құдай ай, мынау пәле болды, мына жуа береді мына қыздың киімін» деп. И мамам ана Жансугуров деген қасында, енді сәл кішігірім анандай үлкендеу не ғой поселок, соған жұмысқа барып жүретін. Сонда таңертең мені қалдырады, әппақ қып киіндіріп қояды. Короче, мамам только кетіп қалғанда мені ауыстырады киімімді. Я делаю что хочу, да, потом где то сағат 5-те уже мен беті қолымды жуып таза киінгенмін. Мә, балаң, держи.